Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qadrli bауырлар, бүгінгі дәрісіміз пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның Меккеден Мәдинаға көшкеннен кейінгі мұсылмандардың ең алғашқы тарихтағы соғысы Бәдір жайында болмақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам 622 жылы Меккеде Мәдинаға қоныс аударып болғаннан кейін Қубада мешіт салды. Содан кейін барып Мәдина қаласында мешіт салып, азанды Алла тағаланың қалауыменен мұсылмандардың, сахабалардың түсіне еніп, азан шақыруды бекітеді. Міне осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мешіт салынғаннан кейін мешіттің жанына қаптарлас ретінде екі бөлме салады. Оның бір бөлмесі Хазіреті Айша анамыз үшін, бір бөлмесі Хазіреті Сауда анамыз үшін еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзі Меккеде Мәдинаға көшкен кезде өзінің отбасы бала шағасын Мекке қаласына қалдырған болатын. Меккеге жайғасып, үй мәселесі, бөлме мәселесі шешілгеннен кейін ардақты пайғамбарымыз екі сахабасын жібереді. Яғни Хазіреті Зайд ибн Хариса мен Абу Рафиқ есімді екі сахабасын Мәдинадан Меккеге жіберіп, өзінің отбасын алдыртады. Отбасынан Хазіреті Сауда анамыз және де некесі қиылған құда түскен Хазіреті Айша анамызды және де қызы Фатиманы, Үммі Гүлсімді, Зейнепті алдырмақшы болады. Аталған бүкіл пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам отбасы көшіп келеді, тек қана Зейнеп анамыз ғана қалады. Себебі оның күйеуі әлі де иманға келмеген мүшрик болғандықтан Меккеден кете алмай, сол Меккеде қалып қояды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам отбасы келгеннен кейін мешітке жапсарлас, қабырғалас болған бөлмелерге өзінің отбасын жайғастырады. Және пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол Мәдинадағы мешіттің тағы да жапсарлас қылып жанына үлкен бір бөлме салынады. Төбесін құрманың жапырақтарымен жабылып, ол жер Суффа деп аталады. Суффа. Ол жерге жататын азаматтар, ол жерге жататын мұсылмандар, жан жақтан келген, көшіп келген, отбасы бала шағасы жоқ, жағдайы жоқ, мүмкіндігі шектеулі болған, елінен, жерінен амалсыз діні үшін көшіп кетуге мәжбүр болған сахабалар сол мешіттің жанында қаптарлас салынған жерде тұрақтауға көшеді. Ол жердегі сахабаларға асхабы суффа деп аталып кетті кейінірек. Жалпы бұл жерде тарихқа қараған кезімізде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның 400-500 сахабасының сол жерде тұрғандығын көреміз. Жағдайы тураланып, отбасы құрып, бөлек шығып жатқандар сол жерден шығып, орнына басқалар келіп, сол жерде тұрақтап отырады. Әрине олардың ішіп жемі, олардың күн көрісі өте қиын болды. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзіне келген сыйлықтарды, өзіне келген садақаларды, басқа да дүниелерді сол сахабаларға беріп отыратын. Мәдина қаласында өзге де дәулетті сахабалар барынша сол сахабаларға қамқорлық жасады. Бір күн аш, бір күн тоқ демекші де ол жердегі сахабалар расында да тағдырдың біраз тауқыметіне түсіп қиналғанымен ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламнан дәріс алуға, діни білімдерін алуға деген олардың жігерлері арта түсті. Сол сахабалардың қатарында біз Абу Хурайра радиаллаху анхуты білеміз. Абу Хурайра радиаллаху анхудың өмірінде мынандай сөзін келтіреді өзі. Сахабалардың көпшілігі дейді, тұрмыс тіршілікпенен біреуі бауға, біреуі саудаға кетіп жатса, мен пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның қасынан айырылмадым. Қандай жағдай болса да айырылмастан, одан мен білім үйренуге, Құранды, хадисті үйренуге тырыстым деген Абу Хурайраның сөзі бар. Расында да сахабалардың ішінде Хазіреті Абу Хурайраның ең көп хадис риуаят еткенін білеміз. Міне пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол жерде сол асхабы суффаны осылайша келген сахабаларды қамқорлық жасап мешіттің жанына қонақтатады. Дегенмен де Мәдина қаласында сол кезде арабтар өмір сүрді, мұсылмандар бар, мүшриктер бар, және де христиан дін өкілдері азды көпті болды, және де яхудилер болды. Яхудилердің де саны аз болмады. Мәдина қаласында әртүрлі дін өкілдері болғандықтан әлі де болса қауіптің сейілі толыққанды кетпеді. Мүшриктердің әлі де болса мұсылмандарға қастандық жасап соғыс ашу ықтималы болғандықтан ардақты пайғамбарымыз сол Мәдина қаласындағы өмір сүріп жатқан христиан, яхуди, мұсылман және басқа да ұлт өкілдерін жинап, Анас ибн Малик деген сахабаның үйіне жинап, сол жерде үлкен бір келелі шара өткізді. Сол кезде адамзат тарихында, біздің дініміздің тарихында алғашқы
ата заң жазылады. Ол ата заңда әрбір дін өкілі өзінің дінінің заңдылықтарына сәйкес жазаланатындығын қылмыс жасаса, және де соған сәйкес амал ететіндігін баса назарда айта отырып, Мәдина қаласына егер де қауіп төнген жағдайда бірлесіп қорғайтындығын, бір-біріне сүйеу тіреу болатындығын сол жерде барлығы бір ауыздан келісіп, сол келген ру басылары, дін басылары пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тарапынан әзірленген әлгі Мәдина ата заңына қол қояды. Осылайша Мәдинада белгілі бір уақыт тыныштық орнайды. Өйткені діні бөлек, ұлты бөлек адамдардың бір мүддеге сырттан іштен шығатын жауға қарсы бірігу ол оңай шаруа болмайтын, бірақ осындай үлкен бір келелісті ардақты пайғамбарымыз жүзеге асырады. Сол Мәдина ата заңының ішінде жаңағы еврейлерге де, яһудилерге де қатысты көптеген артықшылықтар танылғандығы бар. Бірақ бұл жердегі заңда келтіргендей, егер де қандай да бір дау-дамай туындайтын болса, ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға төрелікке келетіндігі де баса назарда айтылып өтеді. Дегенмен де Мәдина қаласына мүшриктердің көз алартқаны тоқтамады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде Мәдинаға келген кезде Мәдинада мұсылмандық орнап, көптеген жаңағы өзге әлі де иманға келмегендер ислам дінін қабылдап сахабалардың саны арта түседі. Сол тұста пайғамбарымыз келетін тұста, мұсылмандар келетін тұста Мәдина қаласында екі арабтың тайпасы өмір сүрген еді. Әус және де Хазраш дейтін. Сол тайпаның ішіндегі Хазраш тайпасының өкілі көсемі Абдулла бин Убай бин Сәлул деген кісі пайғамбарымыз келетін шақта сол жағы тайпаның Мәдинада ханы ретінде, әміршісі ретінде таққа отырмақ болады. Алайда пайғамбарымыздың сахабалардың Мәдинаға келуіменен жағы Абдулла бин Убай бин Сәлул өзінің мақсат мұратына жете алмай, басына тәжді кие алмай, таққа отыра алмай пұшайманда болады. Бұл басындағы бағынан, астындағы тағынан айырылуына себеп болды деген іштегі кек ыза ардақты пайғамбарымызға, сахабаларға ислам дініне деген Абдулла бин Убай бин Сәлулдің өшпенділігін арттыра түседі. Амалсыздан мұсылман дінін қабылдауға көшіп, бірақ жан дүниесі толыққанды мұсылман болмастан Мәдина қаласында мұнафиқтардың бой көтеруі пайда болады. Өйткені іште ыза болып, өзін қолдап тұрған руластарының барлығы пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның жанына өтіп кетіп, ислам дінін қабылдағаннан кейін кемек болған тәжі, отырмақ болған тағынан айырылған Абдулла бин Убай іште мұсылмандарға қарсы болады. Өзі секілді жандарды жанына жинап, мұнафиқтардың тобын пайда қылады. Мекке қаласында ешқандай да мұнафиқ болмағанын білеміз тарихтан, бірақ Мәдина қаласында осындай мұнафиқтар пайда болды. Өйткені олар қаланың билігі, қаладағы сөз өтетіндігі тек қана мұсылмандардың санын көптігіменен, мұсылмандарға амалсыз бағынуменен жүзеге асатындығын көрген әлгі мұнафиқтар амалсыз сауда жасау үшін, қалада тіршілік жасап, тату тұру үшін амалсыз тілменен мұсылман бол, жүрекпенен исламды қабылдамағандардың саны күн өткен сайында арта түседі. Бұлар бұнымен шектелместен Мәдинадағы яһудилермен ауыз жаласады, Меккедегі мүшриктермен байланыс құрады. Жалпы мұнафиқтардың да, яһудилердің де, меккелік мүшриктердің де мақсаты біреу болды: Мәдина қаласындағы мұсылмандарды түп тамырымен құрту еді. Бұл жаңағы одақтасқан, астыртын одақтасқан іс-әрекет мұсылмандарға бәрібір де әсер етпей қоймады. Көптеген қысымдар болды, көптеген осындай жағымсыз іс-әрекеттер болды. Дегенмен сахабалар пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламға келіп өтініш жасайтын: Алланың елшісі, мына оңбағандарменен, мына дұшпандарменен соғысуға рұқсат берсеңіз, Алладан бізге қашан соғысуға рұқсат келеді деген секілді әбден шегіне жеткен мұсылмандар қатты қиналады. Тіптен кейбір сахабалар Аллаға дұға етеді: Аллахым, бізге соғысуға рұқсат бер дегендей. Бірақ Алладан оларға рұқсат келмейді. Себебі ислам діні бұл соғыс діні емес, ислам діні бұл бейбітшілік діні. Дегенмен де мұсылмандардың осындай тығырыққа тірелуі, олардың да шыдамының да шегі бар демекші де көп мүшриктерден де, мұнафиқтардан да, яһудилерден де жәбір көруі, түрлі жаңағыдай іріткілерге кездесуі жанына батады. Дегенмен Алла тағала мұсылмандарға қорғану үшін соғысуға болатындығы жайында Хадж сүресінің 39-40 аятында былай дейді: дұшпан зұлымдығына ұшыраған мүминдерге қорғану үшін төтеп беруге рұқсат берілді. Алланың оларға жәрдем етуге құдіреті жетері шүбәсіз. Олар кінәсіз бола тұра Раббым Алла деген үшін еліне қуылды деген аят түсіреді. Бұл аят сәл болса да мұсылмандарға, сахабаларға дем береді. Өйткені соғыспаса да
қорғану үшін соғысуға рұқсат болады. Міне арадан осылай күндер, айлар өтіп жатқанда мүшриктер мұсылмандарды Мәдина қаласынан түп тамырымен құртып пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламды өлтіруге бел байлайды. Осы мақсаттағы меккелік мүшриктердің барлығы жапа тармағай барында нарында ортаға салып Абу Суфьянды Шамға жөнелтеді. Абу Суфьянның қасына 30-40-тай нөкер қойып, 1000 түйеге артылған жүкті жібереді. Барлығы сол сауда керуеніне бар затын сатып, және де содан түскен пайдаменен қару-жарақ алып мұсылмандарға қарсы соғысуға шешім қабылдайды. Бұл хабар пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға жетеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әрине бұл жерде мүшриктермен соғысуға әрекет жасамайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сол кетіп баратқан керуенді қайтып кері қайтарғысы келеді. Өйткені одан түсетін пайда мұсылмандардың зиянына болуы ықтималы жоғары тұрды, қару алмақ болды, және де мұсылмандармен соғыспақ болды. Өйткені меккелік мүшриктердің барлығы дерлік тұтастай үлесін қосты бұл жерге. Өйткені 1000 түйе деген аз керуен емес. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам әзірлігін жасап, Мекке мен Шамның ортасында Мәдинаның тұсында өтетін жол бар. 9 жолдың торабы дейміз. Сол жерге пайғамбарымыз аттанбақ болады. 300-ден аса сахабасын атқа қондырады. Өзінің орнына намаз өту үшін зағип жан сахабасы Абдулла ибн Умм Мактумды қалдырады. Яғни ол кісі көзі зағип болған, бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сапарға кеткен кезде 5 уақыт намазға жауапты болған еді. Және де ансарлық Абу Люббаны пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеге Мәдинаға өзінің өкілі ретінде қалдырады. Яғни ол жерде қаншама сахабалардың отбасы бар, жаңағы кәрі кісілер бар, бала шаға бар, солардың бәріне бас көз болу үшін осы сахабаны қалдырып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам 624 жылы 13 Рамазан күні Мәдинадан жолға шығады. Мәдинаның оңтүстік батысына қарай, яғни Қызыл теңізге қарай кетіп баратқанда 100 шақырым жерде шет-шеті таулы аймақ болған Бәдір дейтін жазыққа барады. Бәдір дейтін жазық құрмасы бар, жүзім өсетін, суы құдықтары мол болған бір жазық еді. Сол жерге пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жолға шығады. Рамазан айы болғандықтан мұсылмандардың барлығы дерлік ораза, бірақ күн аптап ыстық, сапарға шығу және де соғысу өте қиын. Сондықтан пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзі бірінші болып оразасын ашып, сахабаларға да оразасын ашуды бұйырады. Нәтижеде сапарға шыққан сахабаларға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол заманның дәстүріне сәйкес ту ұстатады. Мұсылмандарда, яғни Мусаб ибн Умайрға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ақ туды ұстатады. Ал енді екі қара тудың біреуін Хазіреті Алиға, екіншісін ансарлық сахаба Саад ибн Муазға ұстатады. Осылайша сап түзеген 300-ден аса сахаба Бәдірді бетке алады. Әрине сахабалардың негізі мақсаты соғысу болған жоқ. Сол кетіп баратқан керуенді кері қайтару болды. Алдынан кескектеп өткізбей кері қайтару еді. Сол үшін олардың да аса бір жағдайда болған жоқ. Қару-жарақтарда анау айтарлық емес еді. Бар жоғы сол 300-ден аса сахабаға, 313 деп келтіріледі тарихта. Сол 313 сахабаның барлығына 70-ақ түйе болды, барлығына татитын, және 2-ақ ат болды. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол 70 түйені атты кезектесіп, сахабалармен 3 адамнан бірігіп кезектесіп мініп отырды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзі жаяулатып жүріп отырды. Сахабалар қанша қиылып сұраса да, Алланың елшісі, сіз түспеңіз, сіз осы түйемен жүріңіз, біз ақ жаяу жүрейік дегенде, ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жоқ дейді. Мен де жаяу жүремін, сендер ойламаңдар, мен сендерге қарағанда әлде қайда күштірекпін дейді. Және де мен де сендер секілді сауап алғым келеді деп, ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаяулатып Бәдірге қарай тартады. Мұсылмандардың алдынан шығып келе жатқан хабары бір жолдарменен Абу Суфьянның құлағына жетеді. Яғни ол заманда да телефон болмағанымен енді әртүрлі өздерінің хабар алмасу әдістері болды ғой. Сонда Абу Суфьян өзінің қарамағындағы адамдары бар 1000 түйеменен қайтып келе жатқан сәті, сол кезде бұл Абу Суфьян Меккеге қарай шабарман жолдатады. Тезірек жетіңдер, мұнда мұсылмандар Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам адамдарыменен келе жатыр, керуенді тонау үшін, тартып алу үшін деген секілді шабарман жолдайды.
Абу Суфиян да өте әккі кісі, жолды жақсы білетін кісі. Шамнан қайтып келе жатып, сол жүретін Бәдір жазығымен жүретін жолмен жүрместен, керісінше бағытты Қызыл теңіздің жағасына қарай бұрады. Сөйтіп теңіздің жағасымен жүріп, Бәдірдің сыртынан айналып Меккеге жол тартады ғой. Меккеге жіберген әлгі өзінің шабарманы Меккеге барып жар салады. Ойбай, не дейсің, Мұхаммед және оның жолдастары сендердің керуендеріңді талан-тараж қылды. Атқа қонбасаңдар бәрінен айырыласыңдар, енді кеш болды деп, ол кісі керісінше халықты әбігерге салады. Бұны естіген меккелік мүшриктердің барлығы да үлкен бір қобалжуға түсіп, әрбірінің үлесі болғандықтан барлық отбасыдан тиісінше дәрежеде азаматтар атқа қонады. Бұның ішінде Умайя ибн Халаф, Абу Жахил сынды үлкен жаңағы мүйізі қарағайды мүшриктердің барлығы да бұл әлгі жорыққа үлес қосқысы келеді. Тек қана бұл жорықта Абу Лахаб ғана сылтауратып қалып кетеді. Өзі шықпағанмен өзінің орнына басқа біреуге ақшасын төлетіп, осы жорыққа жібертеді. Сонда бұл мүшриктер жалпы саны 950-дей мүшрик атқа қонып, сол Бәдірге қарай аттанады. Бұлардың ішінде 100 мүшрик атты адам болған болса, 700-і түйеге мінеді. Азғынтай ғана адам ғана бұл жерде мүшриктерден жаяулатады. Ал пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның қосынында небәрі 70 ат болды, 70 ғана түйе болды. 313 сахабасынан 70 ғана түйе болды. Мүшриктердің саны да, олардың жағы қарулары да, жасақтары да мұсылмандарға қарағанда әлде қайда басымырақ еді. Әрине бұлар соғысу мақсатында атқа қонды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам соғысу мақсатында атқа қонған жоқ еді. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Бәдірге келіп жақындаған кезінде Абу Суфиянның Бәдірді айналып теңіз жағасыменен Меккеге кеткен хабары жетеді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің сахабаларымен ақылдасады, кеңеседі. Бізде екі бағыт бар дегенде қалады пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Біреуі керуеннің артынан түсіп, керуенді ұстау, тоқтату. Екіншісі амалсыз келе жатқан мүшриктермен соғысу дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам 624 жылы Рамазан айының 13 күні Мәдинадан жолға шыққан болса, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам 16 Рамазан күні кешкі бейсенбі кешкісін Бәдірге келіп қонақтайды. Бәдірге келіп ертесі жұма күні соғыстың әзірлігіне кіріседі. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің әскерлерін сапқа тұрғызып, әскери жаңағы әдіске көшеді. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларынан Хуббаб бин Мунзир радиаллаху анху келіп айтады: "Е Алланың елшісі, әскери сапты осылай қою жайында Алладан сізге осылай әмір келді ме, әлде өзіңіздің ойыңыз ба?" дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Бұл менің өзімнің ойым" дейді ғой, өзімнің ұсынысым дейді. Сонда Хуббаб бин Мунзир айтады: "Е Алланың елшісі, рұқсат болса мен бір ұсынысым бар" дейді. Біз мүшриктермен соғысу үшін дейді, мына айналадағы дейді бүкіл құдықтың бәрін аузын бітейік дейді, және біреуін ғана қалдырып жерге су құйып алайық. Біз сол жерде өзіміз соғыс кезінде қиналмаймыз, мүшриктерде су таппай қиналып бізге қарай амалсыз келетін болады дейді ғой. Және де біз мынау әскери өзіміздің тұратын сабымызды бұл жерге емес, мына ыңғайлы жерге қойсақ деп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің ұсынысын жеткізеді. Әрине айтылған ұсыныс өте орынды болды. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам да сол сахабасының айтқанына тоқтап, жаңағы айналадағы өзге құдықтың барлығын аузын бітеткізеді де, тек бір ғана құдықты жанына қойып, сол құдықтың айналасына өз әскерін қойып, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам соғысқа әзірлігін тамамдайды. Әрине пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам күн ыстық болғаннан кейін және де алғы шепте мүшриктердің бірден шабуылына пайғамбарымыздың өзін қоймау үшін сахабалар арнайы шатыр дайындайды. Құрманың жапырақтарынан, папирустардан жасап, үлкен бір шатыр жасап, сол жерге пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Хазірет Абу Бәкір екеуі сонда көлеңкелеп отырып, оларды Саад ибн Муаз бірнеше сарбаздарменен күзетіп отырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол күні сахабаларына көрсетеді. Алладан бір үлкен бір мұғжиза пайғамбарымыздың сахабаларына көрсеткен. Мына жерде пәленшедегі мүшрик өледі, ана жерде пәленшедегі, мына жерде Абу Жахил, Умайя ибн Халаб деп мүшриктердің атқа мінерлерінің өлетін жерлерін барлығын алдын ала көрсетіп, сахабаларына үлкен бір жігер береді. Олардың соғысқа жеңіске деген үміттерін арттыра түседі. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол мүшриктермен бетпе-бет келген кезінде ол заманның тәртібі бойынша жекпе-жексіз соғыс басталмайтын. Өкінішке орай мүшриктерден Амр бин Хадрами есімді кісі садақпен атып, жаңағы сахабалар ішінен мұхажир болған Михнаж деген сахабаны шахид қылады.
яғни соғыс басталмастан алдын сол келген садақтың оғынан Михнаж көз жұмады. Бұл Бәдірдегі ең алғашқы шахид болған еді. Нәтижеде екі тарап жекпе-жек әзірлігіне бастайды. Мүшриктер бірінші болып ортаға атылып шығады. Ол жерде мүшриктерден 3 кісі шығады. Үшеуі де меккелік Белді деген Рабиғаның ұлдары етін. Утба бин Рабиға, Шайба бин Рабиға және де Валид бин Шайба есімді ағайынды үшеу ортаға шығады. Сөйтіп, олар өздеріне жекпе-жекке шығатын баһадүрлерді шақырады мұсылмандар тарапынан. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям негізгі жан дүниесі сол мүшриктерге қарсы меккелік мұхажирлерден жекпе-жек шығармақшы болып еді. Ансарлық 3 сахаба ортаға атылып шығады. Біз сайқасамыз дейді. Сонда әлгі мүшриктер сұрайды ғой, сендер кімсіңдер дейді. Біз пәленшеміз деп аттарын атап, мәдиналық 3 сахаба атағыңызда жоқ дейді. Сендер кете беріңіздер, біздің қарсыласымыз, бізбен шайқасатын Абдул-Мутталибтің ұрпақтары шықсын дейді ғой. Біз сендерде шаруамыз жоқ, біздің шаруамыз Абдул-Мутталибтің ұрпақтарында дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның да күткені осы еді. Өйткені пайғамбарымыз сол мүшриктерге жағы Құрайштан келген мүшриктерге өзінің туыстарын жекпе-жекке шығармақшы еді. Сол ойды дөп басқандай мүшриктер ортаға шығып, ансарлықтармен соғыспайтындығын жеткізгенде, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің ағайындарынан болған 3 сахабаны шығарады. Хазіреті Алиді, Хамзаны, Убайданы, яғни үшеуін атын атап, ортаға шақырғанда 3 баһадүрді әп-сәтте ортаға шығып, жекпе-жек басталып кетеді. Сонда Утба ибн Рабиға Убайда бин Харис менен, Шайба бин Рабиға Хазіреті Хамза менен, Валид бин Шайба Хазіреті Али менен жекпе-жекке шығады. Хазіреті Али менен Хазіреті Хамза баһадүр, батыр сахабалар болғандықтан, бұлар әп-сәтте өздерінің қарсыластарын сұлатып түседі. Ал Убайда болса, Утба ибн Рабиға мені шайқасып, жарақат алады аяғынан, бірақ соңында оны өлтіреді. Хазіреті Хамза мен Али Убайданы көтеріп, сүйемелдеп сахабалардың арасын алып келеді. Бірақ сол Убайда сол жарақаттан аяғы қайтып жазылмайтындай қатты жарақат алғандықтан амалсыздан аяғын кеседі. Сонда Убайда, Алланың елшісі, мен шахид болдым ба, шахид боламын ба дегенде, сен шахид боласың деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүйіншірейді. Сол Убайда Бәдір соғысы бітіп қайтар жолда алған жарақатынан көз жұмып, сонда жерленеді. 624 жылы 17 Рамазан күні, жұма күніне сәйкескен күн, екі жақтың жекпе-жегі біткеннен кейін жаппай соғыс басталады. Мұсылмандар саны аз, қару жарағы әлде қайда төмендеу болғанымен жігерлері күштеді. Аллаға деген имандары өте күштеді. Мүшриктердің шабуылына жақсылап тұрып соққы беріп, мүшриктердің сағын сындырады. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям да Алла тағалаға жалбарынып, Алла, бұл саған иман келтірген, бұл ат төбеліндей ғана мұсылмандарға өзің жәрдем бер. Егерде бұлардың барлығы қырылып жоқ болатын болса, саған құлшылық ететін адам қалмайды деп Аллаға барынша пайғамбарымыз дұға етеді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хазіреті Абу Бәкірге айтады ғой, өзінің дұғасы қабыл болғандығының бір сипат ретінде, Абу Бәкір сүйінші дейді. Қарашы дейді ғой, Алладан көмек келді. Анау таудың, ана төбенің қасында Жәбірейіл бастаған періштелер көмекке келді дейді ғой. Өйткені дерек бойынша Жәбірейіл періште бастаған 3000-дай періштенің көмекке келгендігін, барлығының мінгені, ала атқа мінгені, періштелердің барлығы ақ сәлде киген болса, Жәбірейіл сары сәлдеменен мұсылмандарға көмекке жетеді. Өйткені ат төбелінде ғана мұсылманға өздерінен 3 есе көп мүшриктер соққы берген еді. Сонда Құран кәрімде Али Имран сүресінде былай деп келеді: сендер аз әрі әлсіз болғанда Алла сендерге Бәдірде жеңіс сыйлады. Олай болса Аллаға қарсы келуден сақтаныңдар, шүкір еткен боларсыңдар. Сол сәтте мүминдерге көктен 3000 періште түсіріп, Раббыларының сендерге жәрдем беруі жеткілікті емес пе деп Алла тағала пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осындай сүйіншін жібереді. Мүшриктердің 900 мың арасында екендігі тарихта қалай білінді дейтін болса, сол жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларын келіп құдықтың басына орналастырған кезінде барлаушы жібереді. Хазіреті Саад ибн Абу Ваққас, Хазіреті Али сынды баһадүрлерді барлауға жібереді. Сонда мүшриктердің бірнеше кісі су іздеп құдыққа келген кезде мұсылмандардың қолына түседі ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям құзырына алып келген әлгі мүшриктер тергейді. Кімсіңдер, қайда келдіңдер, кім бар араларында, басшылардан кім бар деген сияқты барлығы сұралады. Олар айтуға мәжбүр болады.
яғни Абу Суфиян, Абу Лахабтан басқаларының барлық келгендігін, Умайя ибн Халаф дейміз, Абу Жахил дейміз, бүкіл атқа мінерлердің барлығы болғандығы, және де сандарын қанша деген кезде сандарын нақты айта алмайды. Енді санамағанда болуы мүмкін. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, күнде қанша түйе соясыңдар дейді. Бірде 9 түйе соямыз, бірде 10 түйе соямыз дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, демек сендердің сандарың 950 менен 1000-ның арасында екен ғой дейді. Арасында да олардың саны 950 дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның осы мүшриктерден осындай мәліметті алды. Сонда сахабалардан 3 есе, пайғамбарымыз сахабалар 313 адам болған болса, мүшриктердің саны 950 дейін. Сол саны аз болғанмен Алланың оларға көрсеткен көмегі, жіберген періштелердің пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларына көрсетілген үлкен бір қолдауы нәтижесінде Бәдірде мұсылмандар мүшриктерді ойсырата жеңеді. Қаншама мүшриктер опат болады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, Хазірет Омар айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір күн бұрын айтып еді, мына жерде пәленше өледі, мына жерде пәленше өледі деп, солардың өлетін жерлерін көрсетіп еді. Соғыстан кейін қарасақ дейді, дәл сол айтылған жерде айтылған адамдардың өліп жатқанын көрдік дейді. Соғыс мұсылмандардың пайдасына шешіліп, мұсылмандар жеңіп, мүшриктер тым-тырақай қашады. Сонда сахабалардан небәрі 14 қана сахаба шахид болса, мүшриктерден 70 адам өлтіріледі. 70-тейі қолға түседі. Және де қаншама жаңағы олжа түседі. 150-дей түйе, жаңағы 10 ат, қаншама қару-жарақ, басқа да азық-түлік, киім-кешек, алтын, күміс дегенде көптеген зат қолға түседі. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өлген 70 мүшрикті сондағы Бәдір жазығындағы үлкен бір шұңқырға, құдыққа тастатып, сол жерге барлығын тастатады. Ал енді шахид болған 14 сахабаны жаназасы шығарылып, Бәдірде жерлейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам шұңқырға тастатқан мүшриктердің мәйіттерінің қасына тұрып, ал енді Алланың азабын тартыңдар дейді ғой. Өздерін қабылдамаған, мойындамаған Алланың азабын тартыңдар деген кезде Хазірет Омар радиаллаху анху айтады, Алланың елшісі, бұлар өлген адамдар ғой, бұлар естиме сіздің айтқаныңыз дейді ғой. Сонда ардақты пайғамбарымыз, әлбетте бұлар сендерден жақсы естиді, бірақ жауап бере алмайды дейді ғой. Бұл деген сөз өліктердің еститіндігін пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның осы хадисіменен біздер дәлел ретінде алға тартамыз. Нәтижесінде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам жаңағы шайқаста көрсеткен орындарда мүшриктердің өлгендігін куә болған мұсылмандар, соның ішінде Біләл Хабаши өзінің кезіндегі қожайыны болған Умайя ибн Халаф дейміз, өзін сондай қорлаған, қинаған, ұрған, соққан, сабаған сол өзінің қожайынын Біләл Хабаши радиаллаху анху өлтіреді. Ал енді Абу Жахилді кім өлтірді деген сұрақ туындайды. Абу Жахилді өлтіргісі келген сахабалар көп болды. Мәдиналық сахабалар олардың әбдін жасаған қылмыстарына, қастандықтарына, зұлымдықтарына хабары болып, оларға тіс қайрағандықтан бірақ танымайды. Танымағаннан кейін Абу Жахил қайсысы деп сұрауға мәжбүр болады соғыс барысында. Сонда Абдуррахман ибн Ауф айтады ғой, менің қасыма 2 жас жігіт келді дейді. Пәленше Абу Жахилді білесіз бе, қайсысы көрсетіңізші деп сұрады дейді. Сонда мен жаныма қарасам дейді, Абу Жахил дейді 70-ке таяған шағында айналасын өзінің руластары қоршап тұрып соғысып отыр екен. Анау көріп тұрған адамың Абу Жахил болады деген сол еді дейді. Әлгі 2 жас жігіт және де өзге де мұсылмандар естіген бойда Абу Жахилге тап берді дейді ғой. Сол Абу Жахилге тап бергендердің бірі Муаз ибн Амр радиаллаху анху мәдиналық сахаба еді. Барып Абу Жахилмен шайқасып, аяғынан қылышпен жаралайды ғой. Сол сәтте Абу Жахилдің қасындағы баласы Икрима бин Абу Жахил бұл сахабаның қолын шабады ғой. Яғни сол қолын шабады. Сонда сахаба айтады ғой, мен дейді қолымның шабылғанын соншалықты сезінген де жоқпын дейді. Сонда қолым салбырап дейді, мен соғысып жүрдім дейді. Бір уақытта маған дейді кедергі келтіргені қолымды артыма лақтырып жібердім дейді. Ол кезде де қолым тағы да кедергі келтіріп еді дейді. Салбыраған теріге салбырап тұрған қолым дейді аяғымен басып тұрдым да жұлып алып ары қарай соғыса бердім дейді ғой. Яғни олардың соншалықты жүректеріндегі иманның күштілігі, қолының шабылғанын, жанына батқанын да сезбестен бір Алланың разылығы үшін осылай соғысқандығын біз тарихтан білеміз. Сонда Абу Жахил сол жарақаттан, сахабалардың жарақатынан сол жерде құлап, қалғандар быт-бытырақай қашады. Соғыс біткеннен кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, Абу Жахилді іздеңдер дейді ғой. Оның я өлі, я тірісі жайында маған хабар беріңдер дейді. Алланың елшісі, өліктердің ішінен қалай танимыз дейді ғой.
өйткені қанға бөккен, жаңағы түрлі шаң болған адамдардың арасынан өліктен табу және де оны тікелей көріп танымағандар үшін де өте қиын болды. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, оның дейді бір аяғының тізесінде де жарасы бар дейді. Кезінде мен дейді бір жиында отырған кезімде оның сол жарасы бар екендігін айтқан еді дейді ғой. Содан іздеп тапсаңдар болады дейді. Сонда Абдулла ибн Масғуд радиаллаху анху өліктердің ішінен іздеп жүріп, жаңағы аяғында тізесінде жарасы бар Абу Жахилді табады, бірақ әлі өле қоймаған екен. Сонда қасына тұрып, оған енді Алланың жазасын тілейді ғой. Міне көрдің ба дегенде, ол өлім аузында жатса да шімірікпестен кешірім сұрау былай тұрсын, тәубе жасап былай тұрсын, жеңіс кімдікі дейді ғой, кім жеңді дейді ғой. Сонда Абдулла ибн Масғуд айтады, жеңіс мұсылмандардікі дейді. Сол кезде жаңағы Абу Жахилдің айтқаны, өліп бара жатса да Мұхаммед саллаллаху алейхи вассаламға барып айт дейді, бүгінге дейін мен дейді дұшпан болдым, бүгіннен кейін де дұшпандығым арта түспесе кемімейді деп сәлем айт дейді ғой. Бұған ашуланған Абдулла ибн Масғуд Абу Жахилдің басын шауып алып пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға алып келеді. Міне Абу Жахил өлді дейді ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бұл үмметтің перғауыны Абу Жахил деп айтқан екен. Міне осылайша 624 жылы 17 Рамазан күні Бәдір жазығында, Мәдинадан 100 шақырым жердегі Бәдір жазығында мұсылмандар менен мүшриктердің арасында ең алғашқы үлкен кескілескен шайқас болып, саны аз болса да мұсылмандар пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мүшриктерге үстем келіп, тарихта Бәдір соғысы деген атаумен осы қалған соғыста мұсылмандар жеңіске жетті. Бұл соғыста 14 қана шахид беріп, 70-тей мүшрикті өлтіріп, 70-тей тұтқынға алды. Сол Бәдірде 3 күн қалып, Мәдинаға пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сау саламат оралады. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның тарихындағы ең алғашқы соғыс еді. Осы соғыста пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Мунаббих бин Хаджаж деген мүшриктің олжа ретінде қалған Зүлфикар деп атайтын қылышын пайғамбарымыз өзі қолына алады. Яғни олжадан үлес ретінде сол пайғамбарымыздың атақты қылышы Зүлфикар деген кейінірек пайғамбары саллаллаху алейхи вассалам бұны Хазіреті Алиге бергендігін біз білеміз. Пайғамбарымыздың қылышының аты Зүлфикар деп атайтынымыздың мәнісі осында. Осылайша 624 жылы болған Бәдір соғысы ислам тарихындағы ең үлкен бір соғыс, жеңістің көрінісі. Бұл соғыстан кейін, бұл жеңістен кейін Меккенің төңірегіндегі өзге де мүшриктер бар, яһудилер бар, мұнафиқтар бар, мұсылмандардан аяқ тартып жүруге мәжбүр болады. Амандық болса, келесі дәрісімізде Ухуд шайқасына дейінгі, Ухуд шайқасын айтып өтетін боламыз. Тыңдағандарыңызға, баршаларыңызға алғысымыз шексіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.